кезекті өлшеу нәтижелері ауытқуларды анықтаған жоқ бүгін таңертең біздің түсірлім тобы облыстық экологиялық департамент өкілдерімен бірге ауа құрамын зерттеуге шықты толығырақ келесі сюжетте выше ниже то чтобы объективная картина была какое воздействие оно имеет то есть именно на легкие да вот на вдыхание именно на уровне эво акце экология департаментінің бас маманы римма Архимбекова соңғы күндері газ анализаторымен қаладағы ауаны өлшеуге жиі шығуға тура келетін жасырмайды ауа құрамын өлшеуге арналған түтік адамның тыныс алу мүшелерінің деңгейінде сақталады және адам көшеде жүргенде өкпеге не тарайтынын анық көрсетеді алайда үй қабаттарының жоғарылауына байланысты пәтер терезелерінде өлшеу жүргізілсе құрылғы көрсететін деректер әртүрлі болуы мүмкін основные загрязняющие вещества біздің обыл үшін болуы мүмкін деген негізгі ластаушы заттар бұл азот диоксиді күкірт диоксиді азот оксиді шаңның үш компоненті көмір тегі оксиді көмір сутегі оксиді неліктен экологиялық департамент мамандары дәл осы майқұдықтағы архитектурная көшесіне шықты деген сұрақ туындайды өйткені мұнда прокуратура ғимаратының қоршауының артында қазгидромет посты орналасқан олар атмосферадағы зиянды заттар газдар химиялық қосылыстар бойынша асып кетуді түркейді. және дәл бүгін қазгидромет қаламызда қолайсыз метеорологиялық жағдайларды болжады происходит накопление загрязняющих атмосфераның қысқы қабатында ластаушы заттардың жинақталуы байқалады яғни олар таралмайды керісінше жиналады осылайша түтін тұман пайда болады соңғы жылдары қарағандыда желсіз күндер тұрақты болып жағдай одан сайын ушығып барады қазгидромет директор бойынша 2021 жылы 125 күнде желсіз ауа райы тіркелген қаламызда ағымдағы жылдың қаңтарында жеті күн қатарынан жел тіркелмеген ал ақпан айында осындай 18 сегіз жағдай болған өңіріміздің экологиясына алаңдаған тұрғындар осы кезде әлеуметтік желілерге түтін тұманға шағымданған бейне түсірілімдерін сала бастаған экологтар болса бұның барлығына себеп пешпен жылыту сондай ақ ек, автокөлік екенін айтып сендіреді в караганде допустим у нас сейчас қарағандыда пешпен жылытылатын 29 тоғыз мың бар сонымен қатар көбінесе тазарту жабдықтары жоқ шағын және орта бизнес субъектілерінің қазандықтары көп болып отыр экология департаменті қарағанды облысы әкімінің жеке сектордың газға жедел көшуі автопаркты жаңарту және шағын және орта бизнес субъектілерін жылу ортағына қосу қажеттілігі туралы қат жолдады арада 20 минут уақыт өткенде біз күткен ауа сынамаларының нәтижесі де белгілі болды осы жерде дәл осы кезеңде қосылыстардың ешқайсы концентрацияның шекті рұқсат етілген нормасынан аспайды мұнда бәрі қалыпты деп сеніммен айталамын. аламын бүгін жел бар мүмкін егер ол болмаса мүлдем басқа нәтижелер болар мейді қалада желдің болмауына себеп болар нұсқалардың бірі шаһарымызда көптеген биік ғимараттар пайда болып қала аумағының тығыздана басталуына байланысты деді департамент өкілдері сейчас все поменялось насколько қазір бәрі өзгерді бұрын арнайы стандарттар болып оның аясында бәрі сақталатын қалада көп қабатты үйлердің салынуы да тұманданып түйінмен тұмшаланудың пайда болуына себеп болып отыр арман қазбекұлы мейіржан жұмамұратов наталья заяц бесінші арна